mi? Mağam bir kerime dideye gelip tır. Kanday? Ha, biz önemi bir korup taşamızda, al ikincisinde ne var ekenin bilmey getemiz. Belkim sol aşılmay kağın korupta öte bir keremet dünye bar şıgar. Oy, men kelsemin ğılımpaz. Sol ışın aldı men ekeun de aşıp körek. Bırak ekeun de aşsak, kaysın tağdayımız deyip basımız qatıp ketpey mi? Onu oylama apın. Bizge jasırım bolğanı dırıs. Men aldımda turğan korupta aşkım geled. Jaraydı. Woohoo! Yen dişe mi lan? Vay. Ho! Мына тапсырмада бирде бир сүйүктүк зат жок. Демек бул физика ғылымына катысты деп ойлойм. Жиппен ыдыстан кандай тажрибе жасауга болот? Бул заттар аз эмес пе? Алды мен катты окуйын. Бир жипке эки маятты келип койсоң, аларды көрүп таң каласың. Болду ма? Я. Онда да жазып тур. Құрметті ғылымпаз бен Нұрасыл, бұл тәжірибеге екі үстел керек. Оны өз зертханаларыңнан табасыңдар деген сенімдеміз. Қорапқа сыймай қалды. Ал керек болса. Сонда бұл бізге қандай заңдылықты түсіндіру мүмкін? Бірден білетін адамның ақылына жүгінгеніміз дұрыс сияқты. Ғалым досымыздан сұрайық. Дұрыс айтасың. Гравитация – бұл заттардың бір-біріне тартылыс күші. Екі маятник бір жіпке байланған кезде, екеуі соқтығысу арқылы кезек-кезек қозғала бастайды. Таңғаласыңдар деген осы екен ғой? Тербелу үшін жіптерді ұзынырақ қылып байлауымыз керек. Нұрасыл, дайынсың ба? Я. Ендеше қара. Көрдің бе? Қимылсыз тұрғаны қимылдай бастады. Керемет. Хей, достар, бұл ешқандай да сиқыр емес. Тартылыс күшінің заңдылығы. Мұндағы энергия екінші дысқа өтеді. Міне осылай, Нұрасыл, әкел бесті. Қарапайым, әрі қызықты тәжірибе болды. Сау болыңдар, достар. Келесі кездескенше. Бірді жеңеді, білімді мыңда жеңеді. Ғылым білімге бет бұрайық, достарым. Еліме өзгеден ерек, білімді өрендер керек. Болашақ ғалым біз болайық, достарым. Есептерді шығарып, формулалар жаттаймыз. Зертханада жиналып, тәжірибе жасаймыз. Физиканың заңдарын өмірде де қолданып, ғылымды біз таңдаймыз. Таңдаймыз біз жолданы. Сол жақтағы. Оң жақтағы. Сол жақтағы. Оң жақтағы. Сол жақтағы. Оң жақтағы. Сол жақтағы. Жарай. Шығарып, формулалар жаттаймыз. Зертханада жиналып, тәжірибе жасаймыз. Физиканың заңдарын өмірде де қолданып,
жолымды біз таңдаймыз, таңдаймыз біз жолда.